Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Үш түрлі нәрсе Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға аспанда түсірілген екен. Оның бірі 5 уақыт намаз берілді, міндеттелді. Одан кейін Бақара сүресінің соңғы 2 аяты және де сол оқиға кезінде, Миғраж оқиғасы кезінде Алла Тағалаға серік қоспаған үлкен күнә жасаған барлық момын мұсылмандардың күнәләрі кешірілетіндігі сүйіншіленген болатын. Бүгінгі уағызымыз Алланың қалауымен намаз оқудың сауаптары жайында болмақ. Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад, алихи ва сахбихи ажмаин, амма баад. Алла Тағала бізге 5 уақыт парз намазды міндеттеді. Алла Тағалаға сенген әрбір мұсылман осы 5 уақыт намазды оқумен айналысуы қажет күнделікті. Себеп неге? Шынында әрбір адамның үйінде әртүрлі мәселелері, проблемалары бар. Ол проблемалардың шығу тетіктері де әртүрлі. Ал енді намаз оқудың сауабы жайындағы уағызымызда бұл проблемаларды неге қозғап жатырмыз? Себебі Алла Тағала Құран Кәрімде былай деген екен. Әстәуізу биллах, инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Расында намаз адамды жамандық пен арсыздықтан тыяды. Шынында көп жағдайда бауырым намаз оқушы деген кезде мен әлі дайын емеспін, мен әлі уақыт бармаған, әлі алдағы уақытта оқимын, әлі таза емеспін, дайын емеспін. Сонда не үшін деген кезде менің жасайтын күнәләрім бар, біреуі мен мынандай жаман сөздер айтып қоямын, мен мынандай жаман жерлерге барып қоямын деп жатады. Намаздың жамандық пен арсыздықтан тыяды деген мәтініне қарасаңыздар, тыйылып барып намаз оқисыз деп жатқан жоқ. Намаз сізді тыяды, тазартады дейді. Яғни үсті кір-кір адам душқа түседі ғой. Ал душқа түсерден алдын менің үстім кір-кір әлі душқа түсуге дайын емеспін деп айтпайды ғой. Душтың ішіне кіріп, үстіндегі кірін тазартады. Дәл осылай Алла Тағала бізге бұйырған намаз адам баласын уақыт өтуімен жамандық, арсыздықтан тыяды екен. Міне, сондықтан Алла Тағала бізге осы Құран Кәрімде былай деп айтқан: біз Құранды жеңілетіп түсірдік, осыны ойланатын, ақылға салатын адам бар ма деп. Сондықтан біз аяттарды кішкене, яғни уағыздарды тыңдаған кезде кішкене бір ойланатын болсақ, бұл Құран аяттары, Алла Тағаланың діні бізге тек қана жеңілдікті қалайды. Тіптен басқа бір аятта Алла Тағала былай дейді: فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Құраннан жеңіл келгенін оқыңдар дейді. Яғни намазда Құраннан ең жеңіл келгенін, сізге қай нәрсе жеңіл, сол нәрсені оқыңыз дейді. Демек намаз бастай алмай жүрген бауырларымыз, мен ананы жаттауым керек, мынаны жаттауым керек деп әр түрлі сылтау айтып жүрген болуы мүмкін. Бұл аят ол кісілерді қуантатын аят. Осындай намазды қиын деп жүрген адамдарды қуантатын аят. Себебі намаз оқу кезінде сіз Құраннан не білесіз? Ықылас сүресін білесіз бе? Тіптен бисмиллахиррахманиррахим деген секілді бір аятты ғана білесіз бе? Сіз намаз оқуға дайынсыз деген сөз. Себебі Алла Тағала намазда пәленше сүрелерді оқыңдар деп міндеттемеді. Намаздан сіз қайсыңызға не жеңіл, соны оқыңыз деп. Ендеше намаз бізге жеңіл. Енді біз намаздың жеңіл екенін түсіндік. Екінші мәселе, намаз адамды жамандық пен арсыздықтан тыяды. Бұл бізге не береді? Біріншіден, адамдармен ара қатынасты бұзатын нәрсе, біз бен сіздің бір-бірімізге қатысты жасаған жамандықтарымыз, арсыздықтарымыз ара қатынасымызды бұзып отыр. Енді осы нәрселерден бізді де, мені де, сізді де тоқтататын осы намаз екен. Осы намазбен біз бір-бірімізді жамандауды тоқтатамыз. Бір-біріміздің артымыздан қиянат жасауды тоқтатамыз. Және бір-бірімізге дөрекі сөз сөйлеуді тоқталамыз. Осылайша біздің ара қатынасымыз түзелмек. Яғни әрбір отбасының ішінде бір-бірімен келіспеушіліктер болатын болса, онда ол отбасының әрбір мүшесі Алла Тағаламен қарым-қатынасты түзеуге қажет.
Алла Тағала мен қарым-қатынас ол намазбен болмақ. Ал кім намаз оқи бастаса, намазына бекем болса, ол жамандық арсыздықтардан ада болады. Енді бізде осындай сұрақ туындауы мүмкін. Намаз оқитын кейбір адасқан топтар бар, жарылыс жасап жатыр, ата-анасына қиянат жасап жатыр, ата-анасына қарсы шығып жатыр. Бұлар неге олай деген кезде, біз осы сұрақтың жауабын ізденер кезде, имам Шағарауидің Бақара сүресінің алғашқы аяттарына жасаған тәпсіріне қарасақ жауабын аламыз. Бақара сүресі былайша тәпсірлейді. Зәлікәл китабу ля райба фи, худан лил муттақин. Бұл кітапта ешбір күмән жоқ. Және бұл кітап тақваларға туралықты көрсетуші дейді. Тақваларға туралықты көрсетуші дейді. Енді қарасақ, бұл кітап қате кемшіліксіз, күмәнсіз және тақваларға туралық көрсетеді дейді. Әрбір адамға емес, тақваларға ғана. Енді тақва деген кім деген кезде ар жағында аяттың жалғасында айтады. Әлләзина юминуна бил ғайб. Олар ғайыпқа иман келтіргендер дейді тақвалар. Бірінші. Одан кейінгі Әлләзина юминуна бил ғайби ва йуқимуна салата, және ғайыпқа иман келтіріп намаз оқығандар тақвалар дейді. Алғашқы екі сипатын айтар болса. Енді бұл екі сипатқа тоқталамыз. Әлләзина юминуна бил ғайб деген ғайыпқа иман еткен деген біздің ақылымызда бір нәрсені бар деп айту үшін, бір нәрсеге сену үшін оны бес түрлі сезім мүшесімен сезіну керек. Яғни ғылымда, тіпті атеизм ғылымында да осы бес сезім мүшесімен сезілмеген нәрсе жоқ деп айтылған. Бес сезім мүшесі ол дәм сезу, көру, иіс, есту, сол секілді қолмен ұстап көру. Осы бес сезім мүшесімен Құдай сезілмейді, сол үшін Құдай жоқ деп атеистер айтқан екен. Енді бұл логикамен есептейтін болсақ, біздің денемізде жан да жоқ. Себебі ол қолмен де, көзбен де ұсталып, жаңағыдай иісі де көзбен де көрілмейді. Яғни бұл нәрсені ғайып дейді. Яғни Алла Тағала ғайып. Енді осы бес сезім мүшесімен сезе алмаса да, Алла Тағалаға ғайыпқа сенген. Ғайыпқа сенген кезде тура сенген. Яғни жаңағыдай жарылыс жасап, көп бұзақылықтар жасап жүрген намаз оқитын бауырларымыз осы ғайып Алла Тағалаға сенімі дұрыс болмай жатады. Оны адамға ұқсас, қолы бар, көзі бар, сол секілді әртүрлі адасушылық сипаттармен Алла Тағалаға тән емес, адам баласына, жаратылысқа тән сипаттармен сипаттап Аллаға сенеді олар. Сол үшін ондай өздерінің ойындағы Құдайына сенген түрде сол Құдай үшін оқылған намаз бәлкім адамды жамандық пен арсыздықтан тоқтатпайды. Көрдіңіз бе? Демек, бірінші шарты біз Алла Тағалаға тура сенуіміз керек. Алла бір, ешкімге ұқсамайды. Оның ұқсасы жоқ. Сол шынайы Алла Тағала үшін оқылған намаз адамды жамандық пен арсыздықтан тыяды екен. Міне, бізге не нәрсе мәлім болды? Адасқан топтар не үшін жамандыққа барады? Себебі Құдайға дұрыс сенбегендіктен, Құдайды дұрыс танымағандықтан. Сол үшін де ғұламалар айтады, Алла Тағаланы қандай қылып елестеткіңіз келеді, елестеттіңіз дейді. Сөйтіп бір шегіне жетіңіз, елестетіп болғаннан кейін біліңіз, сіз елестетіп тұрған нәрсе Алла Тағала жаратқан нәрсе дейді. Алланың өзі емес, Алланың жаратқан нәрсесі дейді. Сол үшін Алла Тағаланы біз мына дүниеде елестете алмайды екенбіз, және ақылымызға сыйдырып ол мынандай қолы бар, аяғы бар, ана жерде отырады, мына жерде отырады деп айта алмайды екенбіз. Міне, Алла Тағалаға шынайы сенген адамның намазы ғана жамандық пен арсыздықтан оны тыяды екен. Енді біз намаз неге оқи алмай жүрміз? Түсіндік. Намаз жамандық пен арсыздықтан тыяды. Намаз деген ол сауап үлкен, мол нәрсе. Енді неліктен біз оқи алмай жүрміз? Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: "Остаину бис-сабри вас-сала". Алла Тағаладан сабырлықпен намаз оқып, Алла Тағаладан көмек сұраңдар дейді. Содан кейін аяттың жауабында "Иннаха лакабиратун илля алял-хашиин". Намаз Алла Тағаладан қорықпайтындар үшін бір үлкен тірлік дейді. Үлкен бір қиын нәрсе дейді. Демек, бізге намаз не үшін оқи алмай жүрміз? Не үшін намазға тұра алмай жүрміз?
Себебі Алла Тағалаға деген сеніміміз, қорқынышымыз кем болғандықтан екен. Сол үшін Алла Тағалаға деген сеніміңізді бірінші кезекте күшейтсеңіз, одан кейін барып сізге намаз оңай бола бастайды екен. Алла Тағала елшісі саллаллаху алейхи ва саллям өз хадисінде айтады. Бұны өткен дәрістерімізде де айтып кеткен едік. Имам Дымияти намаздың сауабына да осы хадисті келтіріп кеткен екен. Себебі бұл хадистің мағынасы өте бір терең. Хадис былай: "Истиқиму ва лан тухсу". Сіздер өз еріктеріңізбен амал жасауға үйреніңіздер дейді. Өз еріктеріңізбен амал жасауға үйреніңіздер. То есть самостоятельный болуға тырысыңыздар деп жатыр бізге. Сіз намаз оқу үшін, біз намаз оқу үшін әке шешеміз "Әй, балам намаз оқысайшы" деп айтуы, немесе имам келіп "намаз оқыңдар" деп айтуы міндет емес екен. Намаз жайында сізге түсіндірілгеннен кейін өз еркімізбен тұруымыз керек екен. Хадистің жалғасында тағы айтады: "Валян тохсу", және жасаған амалдарыңды санамаңдар дейді. Жасаған жақсы амалдарыңызды санамаңыздар дейді. Қараңызшы, мен ниетім түзу, жүрегім таза, сол үшін намаз оқу керек жоқ. Қараңызшы, бұл жерде санап жатырмыз ғой. Ниетіміз түзу, жүрегіміз таза деп жақсы амалдарыңызды санамаңыз дейді. Сіз самостоятельный болыңыз. Әрбір амалды өз орнымен жасаңыз деп жатыр. Амал, мен ана ораза ұстағанмын биыл, сол маған жетеді деген секілді нәрсе жетпейді. Бір күні Ашура күні ұстаған ораза 2 жылға, 2 жыл ораза ұстағанмен тең болады деген хадисті естіпті. Әрине, бұл хадис негізі 2 жыл алдағы өткен және алдыңыздағы күнәлерді кешіріледі деген хадисті оқыған едік. Жалпы оқиғада осылай келеді. Өткен өміріңіз, өткен бір жыл және алдыңыздағы бір жылдағы күнәлеріңізді кешіріледі дегенді естіген бір әйел Ашура күні жарты күн ораза ұстапты. Содан әбетте тағы тамақ жеп отырды. "Сен оразамын деп едің ғой" десе, "Мен жарты күн ұстадым, сол жарты күн демек алдымдағы бір жыл болды, сол бір жылдың ішіне Рамазандағы ораза кіріп кетеді ғой, сол жетеді маған" деп жаңағыдай жарты күнге сол сыйғызып жатыр екен да. Яғни бұндай болмау керек. Амалдарымызды санамауымыз керек. Алла Тағала бұйырған амалдарды өз орнымен жасауға тырысуымыз керек. Және Алла елшісі хадисінің жалғасында былай дейді: "Анна хайра амаликум ас-сала", және амалдарыңыздың ең хайырлысы ол намаз дейді. Яғни сіздер өз еріктеріңізбен амал жасаңыздар, амалдарыңызды санамаңыздар, және біліп қойыңыздар, амалдарыңыздың ең хайырлысы ол намаз дейді. Шынында қиямет күнінде ең бірінші сұралатын нәрсе бұл намазымыз. Мысалы, кейде мынандай сұрақтар түсіп жатады: "Мен жұмыста намаз оқуға мүмкіндік жоқ, соны не істеймін" дейді. Тіптен имамдар немесе фәтуа бөлімі сізге "Жарайды, онда намаз оқымай қойыңыз жұмысыңызда" деп айтқан күннің өзінде сіз Алла Тағаланың алдында жеке дара оқымаған намазыңыздан сұраласыз. Біз де сұраламыз. Сол үшін осы мәселені әр кім өзі жеке шешу үшін Алла елшісіне деп жатыр хадисте, өз еркіңізбен самостоятельно істеңіз деп жатыр намазды. Бізге намазды оқытып беретін имам емес, әрбіріміз намазымыздан жауап береді екенбіз. Сондықтан да бұл жаңа уағызымыздың басында айттық. Намаз бұл аспанда, миғаражда міндеттелген амал. Сондықтан бұның сауабы да өте мол, және маңыздылығы да өте зор. Басқа амалдар секілді жер бетінде уақи етіп түсірілген жоқ бұл амалдар. Алла елшісіне 5 уақыт намаз миғаражда бекерден міндеттелмеген екен. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллямның бір хадисінде былай дейді: "Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям бір күні қыста көшеге шықты да ағаштың жапырақтары сарғайып түсіп атыр еді" дейді. Сол кезде Абу Зарға "Ей Абу Зар" деген екен. Сонда Абу Зар "Я Алла елшісі, бұйырыңыз" деген кезде айтқан екен Алла елшісі:
İnnel abdel muslime le yusalli salata yuridu biha vecehallahi fe tehafetu anhu zunubuhu kema tehafete hazel varaku an hazihi şecere. Müslüman adam Allah'ın rızalığın tilip namazın okugan kezde mına ağaçtan japrak sargayıp kalay tüsüp jatsa adamın denesinin künaları de solay namaz okkan adamın denesinin tüsüp kaladı deydi. Karanş, namazdın mağızlılığı belkim bu hadiste osu günge deyin estimegen boğumuz mümkün. Men köp degen hadistir keltirgen bırak sonun işinden tağdap köp aytılmağın hadislerde aytıp jatırmın. Karanşı, bizden denemizden künalarımız ağaçtın japraqtar kazır kakırız ne? Küz. Japraqtar tüsüp jatır. Japraqka karanızda oylanınız. Eğer biz namaz okuytun bolsaq sol japraqtar kalay sargayıp tüsüp jatır künalarımız da süytüp tüsüp tögülüp kalat. Allah Tağala barşamızga osunday mertebeni nasip etsin. Namaz bizde künalardan tazartadı. Jäne bizde korşağan orta men karım-katnasımızdı düzetet. Namazda biz Allah Tağala men söylesemiz. Allah Tağala men jeke kalamız. Bakır ibn Abdullah degen kisi bılay deydi eken. Ey adam balası sen sekildi jan bar ma deydi. Nege deyip suralgan kezde sen kalağan kezinde Rabbinmen, jaratuşınmen diyalogqa tüsesin deydi. Baskalar olay istey almaydı deydi. Sonda bul kalay deyip suraydı jañağı Bakır ibn Abdullah'tan. Siz dәретіңізді толық жақсылап алып, өзіңіздің намаз оқитын михрабыңызға барып, намазға тұрған кезде сіз Раббыңызбен жеке қаласыз. Тіпті сіз бен Раббыңыздың алдында арасында аудармашы немесе бір делдал қажеті жоқ болып қалады дейді. Намаз сондай бір үлкен нәрсе екен. Раббымызбен тікелей қарым-қатынасқа түсетін амал екен. Ал енді Раббымызбен тікелей қарым-қатынасқа күнделікті бес рет түсіп жүрген адам жамандық, арсыздықтардан, жаман қылықтардан арылмағанда кім арылады? Міне, намаздың артықшылығы, сауабы осы екен. Алла Тағала баршамызға осы намазды оқыған кезде құлдың алатын мәртебесін баршамызға нәсіп етсін. Ва ахиру дауана әл-хамдулиллахи раббиль аламин.